Айлығы аз, азабы көп жұмыс болса да, өмірін көше тазалығына арнаған адамның бірі Тамара Ақатаева. Көгарбасын сүйретіп, көшедегі қоқысты тазалап жүргенде, көлік қағып қолында сындырған. Жұмысшы жүргізушілердің мәдениеті өте төмен дейді. Жол үстіндегі жауапсыз жүргізушілердің кесірінен бірнеше әріптесі мүгедек болып қалған. Қорқамыз, мына арбамызды ұстап қаламыз өзіміз. Ұстап тұрып қаламыз. Сосын электрқымызды ұстап тұрып қаламыз. Темекілерін тастайды, баклажкаларын лақтырады. Резот үйдегі мусорларын алақта тастай салады, сана сезіміне ол құламыны. Адам есіне үйінде тәрбиесі жақсы болатын болса, ол үйінде қоқыршығын екерде тастамайды. Сайын көшесін сыпырып жүргенде машина қағып қаза болған Қажымқан Дармұханұлын туыстары мен әріптестері бүгін жер қойнына тапсырды. Зейнетке шығуына екі ай ғана қалғанда ажал құшқан азаматтың туыстарына компания материалдық көмек көрсеткен. Әкемнің еңбегіне ешқашан мүсіркеп қараған емеспін. Қайта қуаныш, мақтанышпен айтатымын. Өйткені не қанша жылдар бойы өз еңбегіне адал. Еш уақытта өзінің міндетін бұлжытпай орындайды. Жүргізуші куәлігін сатып алып айдаладан жүреді, не талмай, не заңды білмейді, не өзінің жаңағы құндылығын білмейді, не адамгершілікті білмейді. Енді мен ол адамды ешқашан кешірмеймін. Бірақ жазасын алғанын қалаймын. Көші қалдықтарын теруге әр ауданнан күніне шамамен 50-ден астам адам шығады. Тек биылдың өзінде 10 жұмысшыны көлік қаққан, арасында мүгедек болып қалғандары да бар. Ал нақты қанша адамның көше тазалаймын деп жүріп көз жұмғанын ешкім айтпады. Көлік айдайтын автокөлікпен келе жатқан адамдардың жылдамдықты асыра қолданғандықтан көшеде өзі каждый километрға бір-бір дорожный рабочийден бөлінеді. Жаңағы пылесостар келеді. Мына адамның қолмен істейтін жүйені көбінесе біз қазір қысқартып механизированный уборкаға ауыстырып жатырмыз. Яғни адамның қауіпсіздігі өте қаттып жүрді. Қаладағы 8 ауданның тазалығын 15 мекеме қамтамасыз етеді. Алатын айлықтары 65 мың теңгеден аспаса да, олар өмірлерін қатерге тіге күн сайын 23 миллион шаршы метр аумақты тазалайды. Ал қала билігінің айтуынша, қазіргі 1400-ден астам адамнан бөлек көшелердің қыста қарға толмай тұрақты тазарып тұру үшін тағы 1500 жұмысшы керек. Әмірболат Құсайынұлы, Влад Шишко, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.